Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Жаңа оқу жылында кезекші сыныптар ашылып, онда білім беру офлайн болады, бірақ санитарлық нормалар қатаң сақталуы тиіс. Оқушылар сыныпта бетперде киіп, арақашықтыққа баса мән беру керек. Дәлізге себепсіз шығуға болмайды, әр сыныпқа бөлек оқу және медициналық кабинеттер бекітіледі. Балабақшаларға да бақылау күшейеді, өйткені бүлдіршіндердің денсаулығы үшін бірінші кезекте оқу процесіне қатысушылар жауапты. Карантинге байланысты мектеп ішінде ешқандай шара өткізілмейді. Мұның барлығы білім қызметкерлерінің тамыз кеңесінің онлайн пленарлық отырысында айтылды. Біраз үлкен Қазақстан бойынша қанша көптеген үлкен іс-шаралардың бәрі жоспарланды. Енді бірақ мына пандемияға байланысты байқадыңыздар, көптеген енді өткізу жолдары енді осы жағдайды бәрін ескере отырып жүргізілуде. Алматыда кезекші топтарда бірінші және екінші сынып оқушылары ғана оқиды. Бұл туралы қалалық білім басқармасы жетекшісінің орынбасары Қайрат Жұманов хабарлады. Ал түзету мектептері мен интернаттардағы бастауыш сынып оқушылары бұрынғыдай қалыпты жағдайда оқи береді. Кезекші сыныптағы бала саны 15 оқушыдан аспайды. Қоңырауға әр топ әр уақытта шығады. Бөлме ішінде де бір-бірінен алшақ отырады. Ал өзге сыныптар қашықтан оқиды. Бірақ алматылық 75 мыңнан астам оқушы және 2 мыңнан астам мұғалімге компьютер жетіспейді. Более 20 000 компьютеров. 20 мыңнан астам компьютер жергілікті бюджеттен бөлінген қаражат есебінен сатып алынуда. Барлық келісімшарт бекітілді, жақында жеткізіп береді. 38 мыңнан астам компьютерлік техника үкіметтің резервтік қорынан бөлінген қаражатқа алынады. Ал мектептердегі 14 мың компьютерді балаларға уақытша пайдалануға береміз. Елдегі қосымша білім беру орталықтары тек 5 адамнан қабылдайды. Бас санитарлық дәрігердің ұйғарымы сондай. Ал ата-аналар мен кәсіпкерлер мұндай шешімнің тиімсіз екендігін айтады. Олар бұлайша жұмыс істеп, ғимаратты жалға алу, қызметкерлерге жалақы төлеу, коммуналдық шығындарды өтеу мүмкін емес деп отыр. Мерей Мұратханқызын тыңдайық. Өтпелі кезең кәсіпкерлерге үлкен сын болды. Елордада мыңға тарта қосымша білім беру ұйымы бар. Олардың жұмысы жарты жылдан бері тоқтап тұр. Енді онсызда қажыған кәсібиелерін бас санитарлық дәрігердің қаулысы тығырыққа тіреді. Карантиннен кейін ересектер мен балаларды дамыту ұйымдары бар жоғы 5 адамнан қабылдап, жұмысын жалғастыруға рұқсат алған. Орталық иелері бұл шешімге үзілді-кесілді қарсы. Балабақшалармен 15 балаға дейін рұқсат етілді. Сонымен жаңа қосымша білім беру орталықтарын салыстырсақ, онда бізде мүмкіншілік бар. Бізде әбден мүмкіншілік бар. Ара қашықтықты сақтау, барлық жаңағы маскамен жүру, жаңағы қолды дезинфекциямен жуу деген сияқты барлық талаптарды орындайтындай бізде мүмкіншілік әбден бар. Сол себепті біздің сұрақты қайтадан қарастыру тиіс деп ойлаймыз. Әрине, санитарлық талапты орындау баршаға міндет, бірақ қаулыда көрсетілгендей, 5 адамнан ғана қабылдап жұмыс істеу тиімсіз дейді кәсіпкерлер. Оқытушы Балқия Үсенбайқызының айтуынша, қосымша білім беру орталықтарының шығыны аз емес. Егер абоненттік төлемі айына 20-30 мың болып, бір топта 5 бала ғана оқитын болса, ол тек қана мұғалімнің жалақысы шығынын ғана ақтайды. Ал бізде басқа да шығындар бар. Бейне бақылау, жалдау құнын төлеу, коммуналдық төлемдер, қызметкерлердің басқа да тазалықшы және соның ішінде санитарлық нормаларын, антисептик сияқты заттарды алуға бізге көптеген шығындар шығады. Оның бәрін ақтауға егер топта 5 баламен ғана жұмыс істейтін болсақ, біздің қызметімізді ақтамайды. Онлайн білім берудің қызығы мен шыжығынан шаршаған ата-ана да орталықтардың толық жұмыс істеуін қалайды. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы бұл ретте тиімді алгоритм ұсынған. Эта статистика, она не регистрируется. Елімізде нақты қанша орталық бар екенін дөп басып айту қиын, өте көп. Қазір мыңдағанымен байланыстамыз. Біз әр нысанның аумағына қарай бала қабылдау рұқсат етілсе деп сұрадық. Балалардың арасында 2 метрлік қашықтықты сақтап жұмыс істеуге мүмкіндік болса, 15 балаға дейін қабылдауға болады. Ұсынысымызды айтып, бас санитарлық дәрігерге хат жаздық. Қазір жауап күтіп отырмыз. Тауарлармен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау комитетіне де хабарластық. Белгілі болғанда еліміздегі мұндай орталықтардың 80%-ы шағын бөлмелерді жалғалады екен. Демек, індеттің де тез таралуы әбден мүмкін.
қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы бойынша әлеуметтік дистанцияның қашықтығы 2 метр деп бекітілген. Сол себептен біз қазір сол дистанцияның сақтау мақсатымен бір топтағы бала санын 5 деп тағайындадық. Бұл мемлекеттік комиссия тарапына мақұлдаған. Ендігі келесі карантинді жеңілдетудің кезеңінде бұл осы балалар санына байланысты олардың ұлғаюын қарастырамыз. Денсаулық сақтау министрлігі жағдайды 2 аптадай бақылайды. Тұрақтылық байқалса, карантинді жеңілдетудің екінші кезеңі басталмақ. Бұл кезде балалар мен ересектерге қосымша білім беру орталықтары келушілер санын 10 адамнан асыруы мүмкін. Мерей Мұратханқызы, Ермек Кеншінбек, Хабар 24. Таразда коронавируспен ауырып, одан емделіп шыққандарды оңалтуға арналған алғашқы орталық ашылды. Емдеу мекемесі 120 орынға шақталған. Қазір ондағы мамандар алғашқы емдеушілерді қабылдап, қызметкерлеріне кірісті де кетті. Аға медбике Сұлушаш Раманқұлова коронавируспен ауырған науқастарды емдеймін деп жүріп, өзіне жұқтырып алған. Оның өкпесі қабынып, 30% зақымданыпты. Дерттен айыққанымен бұлшықеттер әлсіреп, әлі де ентігеді. Емделіп шыққаннан кейін бұлшықеттеріміздің барлығы әлсіреп, өкпеміздің ентігуі әлі толығымен басылмағанына байланысты әртүрлі физиолечениялар қабылдап жатырмыз. Оның ішінде электростимулятор аппараты. 10 күн ем алып қабылдап шыққаннан кейін жұмысымызға кірісеміз деген ойдамын. Екінші кезеңнің алдында бірінші кезеңмен ауырған кісілерді біз емдеуіміз керек, оңалтуымыз керек. Олардың мына денсаулығын соған дайын жасауымыз керек. Иммунитет көтеруіміз керек. Орталық түгел заманауи медициналық қондырғылармен жарақтандырылған. Айына 300-ге тарта адамға тәулік бойы ем көрсетуге мүмкіндік бар. Ал науқастарға Литва мемлекетінде біліктілігін арттырып келген мамандар қызмет көрсетеді. Қосымша аурулары бар. Жаңағы ауыр түрін ауырған аурулар сол жаңағы ковидтің преимуществосы сол кісілерді біз алуға тырысамыз. Өздерінің жергілікті ауруханаларына барса, сол жерде направление беріп бізге жібереді. Сол направление арқылы келеді бізге. Мұнда медициналық емнен бөлек оттегімен өкпені тазарту, желдету және емдік дене шынықтыру тәсілдері арқылы оңалту да қарастырылған. Бірінші кезекте карантин кезінде алдыңғы шепте еңбек еткен медицина қызметкерлері созылмалы ауруы бар науқастарға көмек көрсетіледі. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатіллә, Жамбыл облысы, Хабар 24. Грузия экономикасы да осы коронавирустан шатқаяқтап тұр. Әсіресе ауыл шаруашылығы саласында түйткіл көп. Айталық елдегі шаруалар биыл өнімін сыртқа шығара алмай қаламыз ба деп қауіптенеді. Басты үміт енді үкіметте. Грузия орман жаңғағы бойынша әлемдегі экспорттаушы елдердің үздік бестігіне кіреді. Отандық өнімнің 90% елдің батыс бөлігінде Абхазиямен шекаралас аймақта өсіріледі. Сондықтан болар, жергілікті тұрғындар үшін дәл осы майлы дақылдар күнкөрістің жалғыз көзі. Былтырғы өнім түгелдей сатылды. Тек Галф өңірінің тұрғындарына сатуға байланысты қиындықтарға тап болды. Дегенмен шекара ашылған соң жаңғақтарды өткізу жаға қайта қалпына келеді. Бірақ олар төмен бағамен сатылады. Жалпы былтыр біз 40 мың тонна өнім алған едік. Биыл 55 мың тонна жаңғақ жинаймыз деп отырмыз. Грузия осы орман жаңғағын ең көп экспорттаушы ел болғанмен, мұны өсіріп сатудың да өз қияметі бар. Бір уақытта өнімді қандалатып, түк қалдырмаған еді. Шаруалар мұның да амалын енді таба бастағанда коронавирус килікті. 2 жыл бұрын қандала қаптап кеткен еді. Соның салдарынан құрвар шығынға баттық. 4 жыл бойы шаруалар мен билік осы бір жәндіктердің көзін құртумен әлек болды. Ақыры мәселе шешімін тапты. Бүгінде егістік алқаптарымыз қайта қалпына келді. Бірақ індеттің кесірінен жұмысшылар азайды. Егер жұмысшылардағы 20%-ке көбірек болғанда жақсы болар еді. Өйткені адамның аздығы қол ұзартпай тұр. Қанша дегенмен індет кезінде де жаңғақ өндірісі тоқтаған жоқ. Өндірушілер майлы дәнге сұраныс азайғанмен оның қайтсе де өтетініне сенімді. Өйткені осының алдында мемлекет шабдалы сатуға көмектессе, енді жүзім өсірушілерді қолдау бағдарламасын іске қосқан. Ғани Мұқаш, Юлия Тужылкина, Хабар 24, Грузия. Біздің елде Отырар ауылында 150 гектардай жүгері 60 гектардан аса жоңышқа қурап кетудің аза қалында тұр. Себебі су жоқ. Түркістан облысы Отырар ауданына қарайтын бұл ауылдың тұрғындары егістік алқап тұрмақ үйдің іргесіндегі бақшасында суара алмай отыр. Білгеніміз бұл мәселеден ауыл әкімі де аудан басшысы да хабардар, бірақ түйткілді шешуге асығар емес дейді дихандар. Ал атқамінерлердің өз айтары бар.
Мәселенің мән-жайын тілшіміз Жандос Жұмабек анықтап көрді. Судың тапшылығына байланысты егістің қорап атқан рас. Жүгіріккен жоңырша бар, қазір ешқандай су жоқ. Айтқаның ауыз жаман, жылағанның көзі жаман дейді ғой, айтсаң ешкім ұнатпайды. Бұл тіршілік нәрінен тарығып, шөл үркеген отырарлық шаруалар. Әрғайсы 5-10 гектардан жүгері жоңышқа еккен. Ағын судың тапшылығынан еккен дақылдар өспей қиындыққа тап болғандарын айтады. Мен жүгері кеп, қазір барып көрсетем жүгеріні. Шықпай кетті, өлі ойнады қазір. Қорап кетті, су жоқ қазір. Бейл сәпсем жоқ. Кеше келді, ой, сумыратты келді, ноғай деген бар, сумыратты. Ол да біледі. Әкелеміз дейді. Мына жүгерінің егілгені қазір 80 күн болды. Біз үшпеген әлі көрініп тұр ғой, сиырдың қолымен ұстап тұр топырағы. Бұл енді мал болмайды ғой, жүгері болудан кетті бұл. Е, мал жемейді, әші бұл қазір. Үшпеген деген бұны ешқандай мал жемейді. Қазір Қарғалы ауылдық округіне қарасты Отырар ауылында 150 гектардай жүгері, 60 гектардан астам жоңышқа дақылы ағын судың тапшылығынан қурай бастаған, су ішпеген жүгерілердің бойы өспей қалған. Ауыл тұрғындары өзі қасқалдақтың қанындай кішкентай суға жол жөнекей мотор қосып тартып алатын дөкейлердің де бар екенін айтады. Бірақ оны қадағалап, етектегілер де су ішсін, олар да ақшасын төлеп отыр ғой дейтін адам жоқ дейді ашынған диқандар. Бұл мәселеден ауыл әкімі де аудан басшысы да хабардар. Ауданға барғанмен бізді қабылдамайды, әкімің бар деп. Ал әкіміміз ауданнан шыға алмайды. Біз сияқты халық шығынға батып отырады. Әкім сайланғанда ауылға кеп жиналыс жасаған. Халық айтты, су жоқ деп халық айтып еді. Ойбай, еге беріңдер, біз сумен қамтамасыз етеміз деді жаңадан сайланған әкім ауданға. Соған сенді жұрт, әкім айтқасын сенеді. Ал әкім сайланып алды, су жоқ. Қыста қардың аз болуы, жауын шашының аз болуының салдарынан шаруаларға ескертіп айтылған су тапшы болады. Сондықтан аз су ішетін дақыл, немесе ерте пісетін дақыл егіңіздер. Ну, алайдан шаруалар олар жылда істеп қалған кәсібі, сол келген судан басқа су жоқ бізде. Егіс алқабын былай қойғанда Отырар ауылының тұрғындары бақшасына еккен азынаулақ көкөнісін де суғара алмай отыр. Арықта су болмағандықтан құдықтан шелектеп тасып құюға мәжбүр. Мана чағамызға азғантай мынау ғой, мынаны кішкентай катушка ғой, осыған су жоқ, мынау колонкамен су тасып шелектеп тасып құямыз. Мән жайды өзінен білейік деп Қарғалы ауылдық округінің әкімі Есенбай Шынтереповті жұмыс орнына іздеп бардық. Шаруалардың шағымын жеткіздік, алайда ауыл әкімі ағын судан проблема жоқ дейді. Су ішпедік дегендер бір екі шаруашылық, үш шаруашылық болды. Соған қазір 3-4 күн болды су келіп жатыр, кіріп жатыр қазір, суарып жатыр оларды. Бірақ қураған ешқандай бірде бір гектар жер жоқ. Сол полияның ортасынан қураған ең соңынан егілген олар. Сол полиядағы аяқ жақтағы бір 6-7 гектар су ше ауылдың ішіне де береміз. Жергілікті тұрғындардың айтуынша ауыл ішімен өтетін арықты ауыл әкімі қоршап алған. Су Есенбай Шынтереповтің шарбағы арқылы өтеді. Әкім қоршап алған жерге дейінгі арық кең қазылған. Бар мәселе әкімнің шарбағына келгенде басталады дейді ауыл тұрғындары. Әкімнің шарбағын қараңыздар, шарбағының ішіндегі арық. Мына жағы қанша кең қазылғанда мына жағы бір күрек бойы күректің несімен қазылған. Оны әкімнен сұрасаң тап таза дейді. Менің шарбағым іші тап таза. Менің шарбағым іші тап таза. Менің шарбағым іші тап таза. Ал ағын судың азабын тартып шығынға шаш етектен батқан шаруалардың ендік жағдайы не болары әзірге белгісіз. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысынан. Қарағанды өңірі күздік егіне көге кірісті. Бұл істі алғашқы болып Ақпан ауылының диқандары қолға алды. Әуелде күзде егін салуды сынақ түрінде байқап көрген шаруалар кейін егістік көлемін бірден 10 есе ұлғайтқан. Пайдасы сол, келер жылы астықты елден бұрын жинайды. Ең бастысы ылғал аз түссе де бидай бітік шығады. Бойы қардың астында жататын мына бидай жазда бітік шығу үшін тұқымды дәрілеу керек. Бұл жұмыспен Ақмола облысынан арнайы келген ғалымдар айналысып жатыр. Олар арқаның климатын ескере отырып түрлі отандық биопрепарат ойлап тапқан. Бидайға көмектеседі. Олар ауырмайды, росты стимуляция жасай жаңағындай өсіруге, оның өнімділігіне көмектеседі. Бұл бактерияларды біз қайдан алдық? Бұл өзіміздің жаңағы біздің Қазақстанның жерінен шығарып, соның арасынан ең мықтысын таңдап алып, сол мықтысын осы жерде қолданып отырмын. Тұқым Ресейден жеткізілген, суыққа аса төзімді екен, 30 градус аязда үсіп кетпейді. Бірақ қар қалың түсу керек. Ол үшін егістік алқаптарды дұрыс таңдау да аса маңызды дейді агроном. Северо-восточный склон.
Солтүстік шығыс бетке дезейміз, себебі ол жерлерге қар қалың түседі. Қысқы борандарда қар ұшып кетпейді. Бұл күздік егіс үшін аса маңызды. Шаруашылық жетекшісі Павел Лущак әуелі сынақ түрінде 130 гектарға егіп көрген. Орташа түсім 40-45 центнерден айналыпты. Ал биыл күздік егіс көлемін бірден 10 есеге ұлғайтты. Но прежде всего, я говорю, это экономическая выгода. Ең басты экономикалы жағынан өте тиімді. Себебі күзде жаппай орақ науқаны басталғанда дәнді дақылдың барлық түрі арзандайды. Ал күздік бидайды шілде айында жинаймыз. Ол кезде сұраныс та баға да жоғары болады. Дихандардың айтуынша жаңбыр болмаған жылдары өнім аз шығады. Сондықтан көпшілігі тәуекелге барады. Ал күздік егістің тиімділігі көктемгі ылғалдан қажетін алып шілде айында бидай піседі. Сондықтан келешекте өңірімізде егістіктің бұл түрін дамытуымыз керек дейді шаруалар. Ардақ Асылханұлы, Сайлау Игіліков, хабар 24, Қарағанды облысынан. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаевты қабылдады. Кездесуде парламенттің жаңа сессиясының ашылуына дайындық жайы қаралды. Сондай-ақ президентке жоғарғы палатаның өткен сессиядағы қызметінің қорытындылары туралы ақпарат берілді. Сенат спикері депутаттық корпус саяси реформаларды заң тұрғысынан толық қамтамасыз етті деді. Халық денсаулығы, педагог мәртебесі, ардагерлер туралы маңызды заңда және індет кезінде азаматтар мен бизнесті қолдауға бағытталған түзетулер жан жақты пысықталып, дер кезінде қабылданды. Алдағы сессия Сенат елімізді дағдарыстан кейінгі кезеңде дамыту стратегиясын іске асыруға көп көңіл бөлмек. Қасым-Жомарт Тоқаев экономикалық өсімді қайта қалпына келтіруге және халықтың тұрмыс сапасын көтеруге бағытталған бастамаларды заңнамалық жағынан сапалы және жедел іске асыруға жеттігін айтты. Одан бөлек сыбайлас жемқорлықты жою және тұрғындардың мемлекеттік аппаратқа деген сенімін арттыруға бағытталған жаңа бастамаларды заңмен бекітудің маңыздылығына назар аударды. Ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің құрамы жаңарды. Дос тәуелсіз өмір орталығы, мүгедектер қоғамдық бірлестігінің төрайымы Дина Еділдинова, Атамекен бизнес телеарнасының бас директоры Қанат Сахарьянов, журналист-блогер Өркен Кенжебек, медиа-сарапшы Максим Рожин және әлеуметтік кәсіпкер Эмин Әскеров кеңес мүшелері атанды. Ал Данияр Әшімбаев, Мұхтар Тайжан, Сейдахмет Құттығадан, Бағдат Мусин және Жәнібек Қожық кеңесші органнан шығарылды. Бұл ақпаратты Ақорданың баспасөз қызметі жариялады. Елімізде Әл-Фараби атындағы мемлекеттік сыйлықтың биыл кімдерге берілетіні белгілі болды. Медицина ғылымын зерттеп жүрген, қоғамдық гуманитарлық салада қызмет қылатын, жаратылыстану ғылымы мен металлургиясына ерен еңбек сіңген жандар осы марапатқа ие болады. Бұл жөнде мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаевтың төрағалығымен өткен комиссия отырысында мәлім болды. Қазір жұмыстарды іріктеу басталып кетті. Биыл комиссия жалпы қарауына 6 жұмыс берілген екен. Әл-Фараби атындағы мемлекеттік сыйлық президенттің пәрменімен тағайындалған. Қостанайлықтар жаңадан салынған үйлердің сапасына наразы. Ішкі әрлеу жұмыстары былай тұрсын, жер төлелер суға толып, ондағы жағымсыз иіс қолқаны қабады. Юбилейный ықшамауданның тұрғындары тіпті жаңа баспананың төбесі опырылып түсеме деп қауіптенеді. Арызданып бармаған жері баспаған тауы жоқ, бірақ нәтижесіз. Қамыққан жұрттың арызын біздің тілші тыңдап қайтты. Қисық қабырғалар мен еден есіктер, айта берсе жаңа үйдегі кем-кетік көп. Руф жанұясы осы екі бөлмелі пәтерде тұрады. Баспананы нұрлы жер бағдарламасы арқылы несиеге алған, енді 13 жыл бойы банкке ай сайын 70 мың теңге төлеп тұрады. Баспана бізге тегін бұйырған жоқ, әрине бағасы арзан. Бірақ ақшаға алғанда бірден жаңа пәтерге кірген дұрыс қой. Ал мына жағдайда оны жөндеп, қосымша шығындалуға мәжбүрміз. Мердігердің жауапсыздығы бұл. Осында үйлердің құрылысына қомақты қаржы бөлініп жатыр. Демек ақша мақсатты жұмсалып жатқан жоқ. Мынау жаңа үйдің төбесінен аққан су жертөлеге кетіп жатыр. Жоба бойынша солай екен. Ал қызмет көрсетуші компания бұл жағдайда қандай шара қолдануға жеттігін білмейді ал. Енді осының бәрін өз мойнымызға аламыз ба? Бұның шешімін қалай табамыз? Қараңыздаршы, мына жерден де су ағып жатыр. Бәрін шала істеген. Салушы біз бәрін жобаға сәйкес атқардық дейді. Жертөле жаңбыр жауғанда ғана толмайды. Суды сорғымен күнделікті тартып алуға мәжбүр. Себебі құдық бітеліп қалғандықтан көрші екі үйдің кәріз жүйесі осы жерге ағып жатыр. Сыртқы желілердің қожайыны әлі күнге белгісіз. Оны тазалауға біреуді жүктей алмайсың. Біздің міндетіміз болмаса да өз күшімізбен құдықтан тақтай, тас сияқты неше түрлі заттар шығарамыз. Жертөледен күні бойы шықпаймыз. Су қайта-қайта толып кетеді.
үйдің проблемасынан салалық ведомстводағылар хабардар. Ол жерге тұрғындардан ондаған шағым түскен. Мердігерден кемшілігін жою жұмыстары жүргізілгенмен еш нәтиже шықпаған көрінеді. Осы нысанда құрылыс жүргізген мердігер ойымен соттасып жатырмыз. Сотпен оларға орындау қағазы берілді. Сәйкесінше оны жауапсыз қалдырса, онда басқа нысандардағы жұмыс кезінде оларда қиындықтар туындауы мүмкін. Юбилейный ықшам ауданында тұрғын үйлер құрылысы 3 жыл бұрын басталған. Жоспар бойынша жалпы саны 47 көп қабатты баспана тұрғызылады. Оның жартысынан көбі мемлекеттік бағдарламамен салынады. Өкінішке қарай мұнда сапасыз үй құрылысы жиі болады. 2018 жылы екі ғимараттың қабырғалары сөгіліп, ақыр соңында бұзуға тура келді. Жобалаушы 3 жылға бас бостандығынан айырылған. Данияр Султанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай, хабар 24. Солтүстік қазақстандық фермер дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысына қарсы. Смирнов ауылындағы спорт нысаны Ғабит Сматаевтың шаруашылығына барар жолда жауып тастайын деп тұр. Кәсіпкердің айтуынша, жер бойынша онымен ешкім кеңеспеген. Ал әкімдік қызметкерлері бәрі заңды дейді. Екі жақтың уәжін аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы тыңдап қайтты. 10 август күні осында мастер келіп мені тауып алып айтты, мына блоктарыңды алыңыз, біз бұл жерде спорт комплекс дайындаймыз деді. Бұл жаңалықты естігенде Ғабит Сматаевтың төбесінен жай түскендей болды. Оның шаруашылығының дәл жанында дене шынықтыру сауықтыру кешені салынайын деп жатыр. Арасы 3 метр. Онда техникалар жүретін жалғыз жол жабылып қалады дейді кәсіпкер. Мен қай жақтан кіретінді білмеймін, техниканы қай жерге апаратынды білмеймін, малдарды қалай айдап кіргізетінді білмеймін. Содан кейін мына жерге жерді көтереміз 1 метр дейді, мынаның ішімен суға кетемін, и так су толып тұрады өзі. Мына орадан су келеді. Ғабит Сматаев егін егіп мал ұстайды. Смирнов ауылында оның техникалары тұрады, астығы сақталады. Әзірге құрылысшылар ғимараттың қазығын қағып қойған. Шаруаның айтуынша, спорт кешені ойпаң жерде салынып жатыр. Кәсіпкер құрылысқа дәл осы орынның таңдалғанына таңғалып отыр. Өйткені ауылдың ортасындағы стадионның тура жанындағы жер бос жатыр. Спорт кешенінің құрылысына 495 миллион теңге бөлінген. Әкімдік қызметкерлерінің айтуынша, жоба барлық жерде мақұлданған. Нысан жыл соңына дейін салынып бітуі тиіс. Ал жер жайлы былай дейді. Данный участок для физкультурно-оздоровительного комплекса. Дене шынықтыру сауықтыру кешеніне арналған мына участке 3 жыл бұрын белгіленді. Биыл құрылысқа ақша бөлінді. Бәрі заңды. Стадионның жанындағы жерде қарастырылған. Бірақ онда 4 үйді сатып алу керек болды. Үлгермедік. Оның үстіне қолымызда дайын жоба бар. Сондықтан осыған тоқталдық. Шенеунік шаруа онсызда жүре алмайды дейді. Биыл Смирнов ауылында жолдар салынып жатыр. Сондықтан ауыр техникалардың қозғалысына тыйым салынады. Бірақ онымен кәсіпкер келіспейді. Енді ол аудандық әкімдікті сотқа бермек. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, хабар 24. Жыл басынан бері Орал қаласында жұмыссыздық деңгейі 30% өскен. Бұған мұнай кен орындарында еңбекшілердің жаппай жұмыстан босатылуы себеп болды. Соңғы күндері қалалық жұмыспен қамту орталығында ұзын сонар кезек пайда болды. Келушілердің бірі жұмыссыздарға берілетін жәрдемақыға өтініш жазса, енді бірі қолайлы қызмет іздеп келген. Тілшіміз тарқатып айтсын. Жұмыспен қамту орталығына тіркелуге келгендердің қарасы қалың. Екі қолға бір күрек таппай сенделгендер таңғы сағат 7-ден бастап кезекке тұрады. Санитарлық дәрігерлермен бекітілген талаптарға сай ғимаратқа 15-20 адамнан артық кіруге рұқсат жоқ. Электрондық кезек арқылы тұрғындар жәрдемақы рәсімдеп бағдарлама бойынша кәсіби оқу курсына жазылуға өтініш береді. Біз жеңіл желпі мына охранникке бірдемеге жұмыс іздеп жүргенбіз. Бүгін тіркелейін деп келіп тұрмын, бұйыртса. Сол карантинға ұшырадым, Қостанай қаласынан келіп тұрмын. Енді жұмысқа барсам айтады, 57-сіз жұмысқа алмаймыз дейді. Иә? Перед пенсионный возраст біз сізді жұмысқа алуға тиісті емеспіз дейді. Сонда біз қайда барамыз? Безработный қылып тіркеді. Енді соның кесірінен не 42 мың, не пособие ештеңе ала алмаймын. Енді содан шығайын деп кеше заявление жаздым, әлі безработный статус көрсетіп тұр. Енді очередь күт дейді. Өткен жылдың тамыз айымен салыстырғанда жұмыссыздар қатары 2 есе өскен. Қазір 3 мыңнан астам қала тұрғыны тіркеуде тұр. Бірақ жұмыспен қамту орталығындағылардың айтуынша жұмыс табылады. Тек адамдар ауыр жұмыстан қашады. Әсіресе жол жөндеу, қала тазалығы, құрылыспен айналысуға құлықсыз. Жұмыспен қамту бағдарламасы аясында 72 жаңа жоба жүзеге асырылып жатыр дедік. Барлығы олардың саны 77. Біздерде 3 мыңға жуық жаңа жұмыс орындарын ашып көзделген. Оларда қазір 1500
адам жұмыс жасап жатыр. Біздер осы азаматтардың барлығында жұмыс азаматтардың бәрін осы жобаларға келіп жұмыс жасауларына шақырамыз. Гүлайым Күнтуарованың негізгі мамандығы филолог. Ұзақ жылдар бала тәрбиесімен отырған ол кәсіби біліктілігін жоғалтып алыпты. Осы жылдың көктемінде жұмыспен қамту орталығына барып кезекке тұрған. Кейін оқу орталығына менеджер болып жұмыс істеуге ұсыныс салады. Я менеджер по работе с клиентами. Мен клиенттермен жұмыс істейтін менеджер болып бастадым. Кейін жұмыспен қамту орталығына барып келісім шартқа отырдым. Бұл мен үшін карантин кезіндегі жағымды жаңалық болды. Жұмыс барысында көп нәрсені үйрендім. Бұрын білмеген нәрселерімді танып білдім. Ал 35 жыл еңбек өтілі бар Саламат Шәріповты мектепте жөндеу жүргізіп жатқан жұмысшылардың бригадирі болуға шақырыпты. Ниет болса жұмыс табылады дейді ол. Өзі 70 жасқа келгенше еңбек етуге бел буған. Жалпы облыс орталығында жылдың соңына дейін 4000-дай адамды жұмыспен қамту жоспарланып отыр. Қарапайым жұмысшыдан бөлек есепші, көлік жүргізуші, заңгерлер мен мұғалімдерге де сұраныс бар. Қарлығаш Қасиетова, Ботагөз Базарбаева, Руслан Ғазезов, Қанат Махмутов, Хабар 24, Оралдан. Биыл ата заңға 25 жыл. Осыған орай қоғамда конституциялық құндылық пен мәдениетті қалыптастыру үшін біраз шара қолға алынды. Әсіресе жастардың құқықтық сауаттылығын арттыру үшін түрлі байқаулар, іскерлік ойындар және кездесулер өткізіліп келеді. Айта кетерлігі, ширек ғасыр ішінде конституциялық кеңеске 200-ден астам өтініш келіп түскен, оның 29-ы парламент қабылдаған және мемлекет басшысына қол қоюға ұсынылған заңдардың конституцияға сәйкестігін тексеру. Жалпы алғанда 15 өтініш бойынша 17 заң конституцияға сәйкес емес деп танылған. Сонымен қатар конституциялық кеңес ата заң нормаларын түсіндіру туралы 100-ден астам өтінішті қарады. Сол бойынша 80-ден астам нормативті қаулы қабылданған. Мерейтойлық жылы осы бағыттағы жұмысты жандандыру міндеті алдымызға қойылды. Ұлттық жоспарда ұйымдастырушылық әдістемелік, ақпараттық түсіндіру, ғылыми сараптамалық, қоғамдық бұқаралық сипаттағы шаралар көзделген болатын. Ағымдағы жылдың басынан бастап мемлекеттік органдар мен өзге де ұйымдар осы істерді іске асыруға кірісті. Ұлттық жоспардың шеңберінде 25 жыл ішінде конституцияның тарихына, адамның конституциялық құқықтарының дамуына арналған деректі фильмдер дайындалды. Бүгін елімізде ауылдық мектеп оқушыларына арналған 1000 бала ұлттық олимпиадасының екінші кезеңі өтті. Онда алғашқысында үздік шыққан 5000-дай бала қатысты. Білім бәйгесі аудан орталықтарында компьютерлік тестілеу арқылы барлық санитарлық талапқа сай өтті. Нәтижесі алдағы күндері белгілі болады. Осы жолы сол 5000 баланың арасынан 1000-ы іріктеліп, білім, инновация, дарын лицейлері мен республикалық физика-математика мектептерінде оқуға мүмкіндік алады. Жоба дарынды балаларды қолдауға арналған. Олимпиаданың алғашқы кезеңі жыл басында өткен еді. Ол кезде сынға жалпы саны 295 мың бала қатысқан. Әзірге айтарымыз осы. Құрметті көрермен, маска тағып мейлінше аурудан қорғанып жүрейік.